Қысқа маусымда Шымбұлақ пен Медеу мұз айдыны демалушылар саны бойынша рекорд орнатты. Соның ішінде Таушаңғы курортында туристер қатары 20% артқан. Саяхаттаушылардың саны 10 мың адамды құрапты, ал Медеу мұз айдынына бір күнде 13 мың адам тынығуға келген. Қосымша ақпар, алдағы уақытта Медеу мен Шымбұлақ жөндеу жұмыстарына жабылады. Құрылыс жұмысы жазда жүргізілмек. Медеу мұз айдында тоңазытқыш жүйелері жөндеуден өтсе, Шымбұлақта аспалы жолдар қайта жабдықталады. Ол үшін шетелден тәуелсіз сарапшылар да шақыртылады. Сарапшы ұйымдастырушы комитеттің шақыртуы бойынша келмек. Ол Шымбұлаққа қатысты мәселені шешу жолдарын айтып береді. Мұнда көл құрылысы мен жүйелерді жөндеу жүргізу жоспарлануда. Бұл мәселе жуық арада шешімін табады деген ойдамын.